Дәл қазір Маңғыстау облысындағы Шетпе кентінен өңірдегі тілшіміз Жазира Әбіл бізбен байланысқа шыққалы тұр. Шетпе елді мекеніндегі қазіргі жай-күйді тілшімізден білейік. Қазір Шетпе кентінде жағдай қалыпқа түсті. Дегенмен тәртіп күшейтілген. Көшелер, әсіресе теміржол бекеті маңы ішкі істер қызметкерлерінің қатаң қоршауында. Бекет жанындағы дүкендер, мейрамханалар мен асханалар толық жабық тұр. Жолаушылардың айтуынша пойыздар кесте бойынша уақытынан әлдеқайда кешігіп жатыр. Кеше тәртіпсіздікке қатысқан үш адам тергелуде. Қосымша әскери шеттегі жеткізілді. Топ-топ болып жүрген күдік туғызған адамдардың барлығынан сұраққа жауап алынуда. Жазира Әбіл, ұлттық арна, Шетпе кентінен.